Комбинациялы сұлбалар. 5-ші дәріс. Дәрістің мақсаты. Мультиплексор. Демультиплексор. Құрылғының жұмысымен танысу. Мультиплексор. Бір шығысы бар. Көп кірістік. Комбинация логикалық схема. Жалғыз ортақ шығыс шинасын екілік код берілген басқарушы сигналға байланысты кірістердің біреуіне қосады. Мультиплексор параллельді кодты тізбектейтін кодқа түрлендіру, кодтарды салыстыру үшін және тағы басқа қолданылады. Микро схемалар серияларында келесі мультиплексорлар қолданылады. Олар 4:1, N тең 4, K тең 2, басы 8:1, N тең 8, K 3-ке тең. Васа 16:1, N тең 16, K 4-ке тең. 4:1 мультиплексорын құрастырайық. K 4-ке тең, N 4-ке тең, K 2-ке тең. Үшін бұлай жазу олады. N тең 2-нің K дәрежесі. Жеке функция түрі келесі дей болады. Бұл мультиплексордың схемасының көрінісі. Көп кірістен және бір шығыстан тұрады. Демультиплексор мультиплексорға кері функция орындайды. Яғни бір F ақпаратты кіріс және басқарушы кірістерге N ақпараттық шығыстары бар комбинация логикалық схема болға жатады. Әдетте N тең болады 2-нің K дәрежесі. Демультиплексор бір канал мәліметтерін бірнеше қабылдағыштар арқылы тарату үшін қолданады. Мысалы, N тең 4, K тең 2 үшін демультиплексор құрайық. Демультиплексор N тең 4, K тең 2 шындық кестесі 8-ші кестеде келтірілген. Логикалық теңдеулер келесі түрде болады. Олар x1 тең f v2 v1, x2 тең бан f v2 v1, x3 тең бада f v2 v1 және x4 f v2 v1. Бірден 4-ке демультиплексордың схемасы суретте көрсетілген. Суретте демультиплексордың шартты белгілері көрсетілген. Біртіндеп түрлі схемаларын пайдаланады, жекелеген бірлік, құруға әкелетін шешімдер болады.
жақсы үлгі деп аталатын мультиплексор және демультиплексорлар болып табылады. Жаңа технологиялар мен компоненттердің келуі мен пайдалануға барған сайын жинақы және сенімді болып отыр. Жұмыс және осы құрылғының барлығы өте принципі бір ғана нәрсе мен өзгермейді. Электрондық тізбек сигналдары бір қатар ауысу үшін жиі қажет кезде олардың бірі шығыс құрылғысының пайда болады, ал қалғандары уақытша бұғақталады. Барлық осы сандық бақылау коды оқылған негізінде орын алады. Ол қосулы болу керек кірістердің. Ол туралы ақпаратты қамтиды. Ол сондай ақ қызықты және кері болып табылады. Бұл жағдайда бір кіріс сигналы бірнеше шығыс құрылғыларының бірі пайда болады. Бұл жағдайда бақылау сондай ақ сандық сөздің негізінде жүреді. Осы тапсырмаға тамаша мультиплексорлар және демультиплексорлар жаңа жақсы көрсеткіштермен бұл жинақы заманауи техника болып есептеледі. Бұл құрылғылар кеңінен электронды схемалардың құрылысына, электроника, оптикалық байланыс пайдаланылады. Мультиплексорлар мен демультиплексорлар жоғарғы жиілікті сигналдарды түрлендіруге қатысады. Осы құрылғылардың негізінде түрлі схемасын мүмкін ең батыл идеяларын жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Мысалы, сіз сериялық және керісінше параллель кодты түрлендіруге болады. Деректер, беру хаттаманы өзгерту, алдын ала дамыған алгоритмі және одан да көп пайдаланатын шифрлайды ақпарат. Мультиплексорлар және демультиплексорлар оңай кіріс шығу үлкен сан алу үшін контурды біріктіруге болады. Кейде ол арналары үлкен санын түрлендіру үшін қажет. Демультиплексор тізбектің кері функциясын жүзеге асырады. Құрылғы екі құрылғылармен жобаланған болуы мүмкін. Мультиплексорға фактіні пайдалану. Оптикалық талшықты сілтеме осы құрылғылардың пайдалануына жақсы мысал болады. Ақпаратты төрт кіріс сигналдары қабылдайды. Қолайлы өзгерістерден кейін бірі қажетті арна алуға болады серияның ком порттарынан. Он гигагерц, он мегагерц тасымалдаушы жиілігі кіріс сигналдарды түрлендіру үшін мүмкіндігі болып табылады. Бұл көптеген құрылғылардың бағыттарда және сенімді сигналдардың түрленуіне қамтамасыз ету үшін жеткілікті болып табылады. Өндірістік көп
техниканың дамуымен мультиплексорлар мен демультиплексорлар габарейтін тұрақты төмендету үрдісі болады. Сигналдарды түрлендіру кезінде жылдамдығын арттыру және оларды пайдалануға сенімділігін арттыру қажет. Бақылау сұрақтар. Мультиплексор құрылғысының жұмысы де мультиплексор құрылғысының жұмысы.